Жамбыл облысында қанды қырғын жасап қашып кеткен полиция полковнигі Мұрат Үмбетәлиев ұсталды. 10 күн іздеуде болған Үмбетәлиев Шу ауданында арнайы шара барысында қолға түсіп, облыстық ішкі істер департаментінің бұрынғы басқарма басшысы бас прокуратураның арнайы тобына табысталды. Естеріңізде болса, 13 тамыз күні Таразда бұрынғы полиция Жетпісбаев және облыстық ішкі істер департаментінің басқарма басшылары Үмбетәлиев пен Бектұрғанов арасында төбелес болып, соңы пышақтаумен аяқталған. Полицейлер төбелесі көшедегі бақылау камераларына түсіп қалыпты. Жаға жыртысқандардың бірі Жетпісбаев ауруханаға жатып, Бектұрғанов қамауға алынса, облысқа аты мәлім Үмбетәлиевке іздеу жарияланған.